Брифингте журналистердің сауалдарына жауап берген облыс әкімі Ғали Есқалиев коронавируспен күрес шараларына үкімет резервінен 2 миллиард 130 миллион теңге бөлінгенін мәлімдеді. Соның ішінде 835 миллион теңге медициналық қызметкерлерді қорғаныш киімдермен қамтамасыз етуге, 500 миллион теңге көтермеақы төлеуге бағытталған. Қиындыққа мойымай, уақытпен санаспай, кеселмен күресіп жүрген өңірдегі 3066 медицина қызметкеріне наурыз-мамыр айлары аралығында 500 миллион теңгеге жуық үстемақы төленген. Сонымен қатар облыстық бюджеттен қажетті медициналық қондырғылар мен құрал-жабдықтар сатып алуға 254 миллион теңге қаржы бөлінген. 119 миллион теңгеге жуық қаражат дезинфекциялық шаралар мен медициналық қызметкерлердің жатын орнына тамақтануына бағытталған. Өңірге әсіресе шалғай ауылдарға дәрі-дәрмек жеткізу мәселесіне кеңірек тоқталған Ғали Есқалиев келесі аптада дәрілік препараттардың жаңа партиясы жеткізілетін мәлімдеді. Қазір кейбір дәрі-дәрмектер бойынша дефицит бар. Ол тек біздің облысымыз бойынша емес, барлық елде осындай дефицит. Барлық аптекалар өз заявкаларын біздің көтерме сатушыларға уақытында жіберіп тұрса, біз осы заявкаларды орталыққа жіберіп, осы мәселені шешуіміз тиіс. Кеше президент айтты, келесі аптадан бастап дәрі-дәрмектің қамтылуы қолға алынады, яғни түлікті сұраныс болмаса, осы мәселе жақын арада шешіледі деп ойлаймын. Ауылдарда да сұрақ үлкен дәрі-дәрмектің қамтылуы бойынша. Барлық аптека иелері, дәріхананың иелері уақытында өз өтінімдерін жіберіп тұру керек. Қандай дәрі-дәрмек облыс орталығында қоймаларда бар, соларды әрине біз осы өтінімдер бойынша жібереміз. Мен өзім тексеріп шықтым мына сатушылардың қоймаларын. 80% дәрі-дәрмекпен қамтылуға мүмкіндік бар деп атыр. Сондықтан ең бастысы мына дүрлікті сұранысты азайтуымыз керек. Дәрі-дәрмек жеткілікті, бірақ егер біздің кісілеріміз өз қажеттілігі бойынша сатып алатын болса. Жұқпалы аурулар ауруханасы мен стационарлардағы орын жетіспеушілігінің алдын алуға болмады ма деген сауалға жауап берген Ғали Есқалиев медициналық мекемелердің жағдайдың бұлай ушығарына дайын болмағанын жеткізді. Коронавирус пен пневмонияның қатар өршуі мәселені біраз қиындатып жіберді, деді облыс әкімі. Мойындаймын, алдын алу болжам ондай болған жоқ. Осында карантин ашылғаннан кейін бізде мына пневмония аурумен ауыратын адамдардың саны едәуір өсіп кетті. Шыны керек, біз оған дайын болғандықпыз. Енді жаңа айттым ғой, провизорлық стационарларда бізде 100%-ға жақын орындар қазір науқастармен толып отыр. Енді ертең бізге қосымша медициналық жабдықтар келу керек. Яғни ертең бірсі күні біз қосымша 230 төсек орындарды осы облыс орталығымызда ашамыз. Яғни мына мәселе шешілуі тиіс. Ахуал орталығының коронавирус 2020 сайтына келіп түскен сұрақтар легіне кезек берген облыс әкімі Орал қаласындағы сумен қамту жүйесінде қиындыққа тоқталып өтті. Приношу, конечно, извинения. Оралдықтардан сумен қамтуға қатысты орын алған келеңсіздік үшін кешірім сұраймын. Қаланы сумен қамтуда қиындықтар өткен жылы да туындады. Оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Шолохов көшесінде ұзындығы 5 шақырымнан асатын кәріз құбырларын ауыстыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сондықтан негізгі күш қалалық ескі желіге түсуде. Сондықтан су қысымын уақытша шектеуге мәжбүр болып отырмыз. Өтпеген жағдайда қала түгел мүлдем сусыз қалуы мүмкін. Өйткені барлық қысымды ескі су желісі көтермейді. Карантин кезінде тұрғындардың үйде отырғаны, ыстық ауа райының сақталуы, оған қоса жеке сектор тұрғындарының бау-бақшаға таза ауыз суды мөлшерден тыс шығындауы, осының бәрі су желісіне шектен тыс салмақ түсіріп отыр. Жайық жылу қуат кәсіпорын арқылы су құбырлар желісіне су беру, қосымша сорғылар орнату шаралары алынуда. Ғали Есқалиев қоғамдық орындарда санитарлық талаптардың сақталуы қатаң бақылауға алынатынын, тәулік бойы қызмет көрсететін дәріханалар туралы мәлімет stopcovid.kz сайтында жарияланатынын жеткізді. Облыс тұрғындарын қарапайым сақтық шараларын ұстану, адам көп шоғырланатын жерге бармау арқылы дәрігерлерге көмек көрсетуге шақырды. Динар Жұмабекқызы, Алмас Әдедов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.